Достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Гүлназ. Бүгін сіздермен үй жағдайында лагманның қамырын дайындаймыз. Бұл өзім үйде жасайтын сенімді тексерілген рецепт. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Алдымен тұзға мұздай суымызды құйып, тұзымыз ергенше жақсылап араластырамыз. Енді ұнға суымызды құйып, қатты қылып қамыр илейміз. Қамырымызды өте қатты қылып илеуіміз керек. Енді бетін жауып, 20 минут тындырамыз. 20 минуттан кейін қамырымызды тағы бір илеп, бетін жауып, қайтадан 20 минутқа қоямыз. Енді осылай жұқалау етіп жаямыз. Барлығын осылай бөліктерге бөліп шығамыз. Енді қамырымызды осылай қолымызбен домалақтап жаямыз. Тарелкамызға осылай қолымызбен майлап отырып, домалақтап шығамыз. Енді бетін салафанмен жауып, 30 минут тындырамыз. 30 минут өтті. Қамырымыз мінекей жұмыс істеуге дайын. Осылай қолымызбен домалата отырып, осылай жайып шығамыз. Осылай қолымызбен домалата отырып істейміз. Қалған бетін жауып қоям, қатып қалмас үшін. Енді екінші бағытқа осылай созамыз. Қамырымыз жұмыс істеуге өте ыңғайлы, видеода көріп тұрғандарыңыздай. Үзілмейді ешқандай. Енді барлығын үшеуін бірдей жинап аламын да осылай. Біркелкі болу үшін осылай соғып жібереміз. Неке барлығы жіңішке және біркелкі болып шықты. Енді тұз салып қайнаған ыстық суға салып осылай вилкамен араластырып жібереміз, жабысып қалмас үшін. Осылай бұрқ етіп көтеріліп қайнаған кезде қамырымызды аламыз. Енді үстіне сұйық май құйып, осылай араластырып қоямыз. Осылай үлкенде ыдысқа салыңыздар. Барлығы біркелкі керемет болып шықты. Менің каналыма тіркеліп, еңбегімді бағалап кетіңіздер.